Так, мынаның бәрін алып тастаймын, шаршап кеттім, бля, жұмыс істей, жұмыс. Ой. Не істеп жүрсің, е? Қалайсың, житель, не істеп жүрсің, қаяқтан келатсың? Е, е, сен де қалайсың, е? Жақсы, жақсы, өзің қалайсың? Че там? Короче, сен бересің. Неғып, неғып, не болды, не болды, ау, айтсай. Е, короче, бар ғой. Не? Е, ана жақта бір бункер ма, бірдеңе Бункер? ашылыпты. Қой, Е, ей, тауып алдым соны. қой, Е. ей. Че за, кән, көрсетші. Ішін ашып көрмедің бе ішін? Көш, көш, жүр, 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 қаяқта ол, қаяқта ол, көрсетші, көрсетші. Ема. Жүр. Бәріңе сәлем, достар, қалдарың қалай? Сендермен бүгін мен Шейзи мен жаңа видеома қош келдіңдер, достар. Ойлаңдаршы, мен қасымда житель какой-то бункер тауып алдым дедің бе сен? Қандай бункер? Ей, не істеп жатсың, не? Бункер ма, кән, көрсет, жүр. Мұрныма алып қалыпты. Иә, иә, жүр, кет. Алдыма жүрсей ме сен, қаяқта екен? Ема, мынау, мынау ма бункер? Айбы. Изумруд берсе, изумруд. Е, изумруд А. жоқ мә саған, сәбіз жетеді сол мә саған. Е, сәбіз не, изумруд Жоқ менде изумруд, жоқ менде изумруд, шынды ма? Жоқ, онда кіргіземін ішке. Е, кірмейсің, кірмейсің, е. Жындысың ба, мен видео түсіріп жатқанша, мен давай кет бір болды. Мен саған сәбіз бердім. А, изумруд берші. Изумруд жоқ менде, қазір үйге барғасын беремін. Ой, я, кет жар онда. Кет. Достар, егер сендерге менің видеом ұнап жатса, онда бірден менің арнама тіркеле кетіңіздер. Сұрап, мен 2500 подписчик екен, давайте сразу барлығымыз сұра 3000 подписчик жеткізіп тастайық. Давай, сіздер менің арнама тіркеліңіздер және сіздер ана жерде колокольчикті басып кетіңіздер. И достар, мен екінші арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Бұл жерде өте қызықты видеолар шығатын болады. Мен сендерге сенемін және де мен сендерге рахметімді айтамыз. Кстати, барлығымыз тіркеліп кетеміз арнама. Ендеше, достар, видеоны әрі қарай көре беріңіздер. Так, достар, ойлаңдаршы, яғни осылай үлкен бір бункер тауып алған болатын житель, достар. И мені осы жаққа шақырды, достар. И, достар, мен бұның че за бункер екенін вообще білмеймін, достар. Егер сендерге видеолар ұнап жүрсе, бірден лайктарыңды басып кетіңдер. Так, достар, қазір мынаны ішіне кіріп көретін боламыз. Кәне, ашайықшы мынаны. Мынау ашылмай ма? Все, аштық. Ойбай, жабылып кеткен ес. Все, бәсе, бәсе. Мынаның ішін, мынаның не, че, достар, мына жақта не бар вообще дейтін? Ойбай, мына жерде ағаштар өсіп жатыр ғой, мына жақта орман ғой мынау дейді вообще. Ойбай, ойбай, аяғым сындырып алмайын құрсын. Мына жер че, мынау, мынау орман ба? Немене білесіз, жердің астында орман ба? Қалай қалай бункердің ішінде? Так, жаймен түсейін. Так, айбай, аяғым, все. Все, мына жақ че за чего, достар, мына жақта үй ма мынау? Кәдімгі, достар, мен вообще түсінген жоқпын, достар. Чего вообще дейтін, вообще түсініп тұрған жоқпын мен дейтін. Мынау үй, достар, мынау бірдеңеге ұқсайды вообще дейтін, достар. Ай, боже, көліктер тұр ғой ана жерде, Ламборджини дегендер. Так, достар, мынау, е, мынау аюлардың үйіне ұқсайды мынау дейтін. Кіріп көрейік, чего за үй мынау? Ойбай, біреу дауыс шығып жатыр. Кән. Ема, достар, мына жақта аю, Маша медведьтегі аю жүр ғой мына жақта. Ема, қараңдаршы, достар. Айбай. Қайсы шулап отқан? Жапшы аузыңды, Маша. Ойбай, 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 Маша, мен достар, прикинь, мен Маша дейді. Ей, аю! Ойбай, басым ай. Оф, қайсысы мынау? Ой, талқылайық, талқылайық. Ей, ешектер неме? Кіріп кетейін. Қоян ба тағы? Үйіне кіріп кетейін, все. Қасқырлар қанымды ішті. Ема, достар, мынау кәдімгі Маша медведьтегі үй ғой мынау дейді, достар. Мынаны қараңдар, ема да как раз соның өзі ғой. Өзі ғой. Сәлем. Ей, сен қайсың, ей? Е, мен ғой, шей, Е, танымай не қалдың ба, е? істеп жүрсің, Е, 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 мен дейтін, мен, сен, сен ғой менің ауылыма бункер салып алған, мен емес. Не істеп жүрсің менің ауылымның басында вообще? Ой, бункер, е. Мен Ей, еще, мен, кісі, мен- менің үйіме кіріп алып еще. Е, мен еще дейтін, білесің бе, видео түсіріп жүрмін. А, сен андайсың ба не? Иә, блогермін ғой. А, блогер. Е, в общем дейтін, сен маған үйіне көрсетші, сенде Ламборджини бар ма, не сенде кәдімгідей? Конечно, мен өзімнің Айбы. заработкаммен ақшама сатып алған болатынмын. Маша ана Конкретно мен пранк ұстап па? Има. Конечно. Е, оны қаяқтан білесің? Е, е, қаяқтан білесің? Ютубта мен түсіретін шығармын енді, мен де білемін ғой сол өзім. А, сен көресің ба мені? Иә, көремін ғой. А, Е, сен мына молодец. көліктерін көрсетші маған дейтін. Е, ма, Ламборджини кәдімгі. Достар, Ой, ойлаңдаршы, отыр. мынау кәдімгі Ламборджинимен жүретін, мынау еще мынау Порш па мынау? Айбы. Давай, достар, сендерге қандай көлік ұнайды, бірден коммент жазып кетіңіздер. Яғни сендерге Порш ұнай ма, Осы, е, немесе мыжыңдамай, ей. Жүр, Ойбай, жарайды, жарайды, ой, давай отыр қал. кел, сен. Ойбай, сен жатып алдың ғой, братан. Ойбай, Е, жүрші. Ей, ей, ей. Сол сен көлік айдап білмейсің ғой, е? Е, Достар, конечно, аюмын ғой мен, адам емеспін. Права да жоқ еще. А, ой, ит екенсің. Ой, ит деппін ғой, ойбай. Кешірім сұраймын. Так. Йо, ит дейді мынау. Е, адам, адам. Машаның көріп тұрсың ғой сен, е. Е, машинаның екі түрімен дейтін. Түсші мынау болды машинадан. Кетші. Е, маған дейтін, не үйіңдегі қыз заттарды көрсетші, сенің үйің қандай Жүр, вообще дейтін. көрсетемін. Мына жақта не бар? А, ой. Кәне, көрсет. Мынау, мына төбе не, бәсе не болып кеткен деп қоямын мына төбе. Е, сен жындысың ба? Сен екен ғой Сен, бәрі. е, мен емес, сен ғой үйіңде вообще менің ауылым басына соғып алған. Басың істемей ма сенің? А, сондай ма? Иә. Білмеймін, көшіп Еще келдім, сендерде машинадан қар қашып қаяқтан кеттім жүр? Қар қаяқтан жүр сендерде вообще? ғой. Мен полный ауылымды көтеріп алып келдім ғой, бізде қар болып А, отыр еді. а, ебі, күшің көп қой сенің, ә? Мына жақта не бар? Сен сен бүйтші, бүйтші, қарашы. Е, ана лава. Қолын, Ау, ана жақта қолыңның лава бар. ұшын ше, бүйтіп, бүйтіп, фи, фи еткізіп лақтырып тастайсың ба сол, мен сені ше, Жо, білесің ба? жо, жо, керек емес ондай. Е, мына жерде Керек емес сен па? кәдімгідей не аю десем, сен дейтін кәдімгідей фрей, айбы, кілең зиян заттар жейсің ғой, аю, немене бұл? Е, зиян заттар несі? Зиян ғой мынаның Мынау барлығы. Адам, адамның етінен конкретно. Қалай адамның еті? Хе-хе-хе, ойнап айтамын. Ой, бәсе, шошып кеттім ғой. Көзің банк болып кетті. Соны айтамын ғой. Жігіт, мына менің Не? мына бөлмемді көрсетейін. Мына Кән. жерде Склад қазір па мынау? мен полный енді склад емес. Бұл жай не ғой, енді Жай. енді ішіне заттар кіргізіп отырмын. А, иә, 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 иә. Е, Мен алған база жоқ, жасайтын база жоқ, бөлмем. база жоқ, база жоқ, има. Достар, Жүрме. короче, аю деген осы, білесіздер ме, достар, ана ютубтағы бір Маша медведь түсіріп жүрген осы ғой, пранк жасап жүрген. Е, маған да пранк жасамайсың ба сен әйтеуір дейтін? Біреу болып шықпайсың ба? Иә. Саған пранк жасауым мүмкін ол, сондықтан абайла. Ойбай, Қыз болып, қыз болып саған үйлену ойбай, ойбай, түф, мен сеніп қалатын сияқтымын, как будто мен саған дейтін. Айбы. Мынау дейді кәдімгідей күшті ғой, аналар, иә? Кәдімгідей отырып алып торт жеп жүр. Шеше екінші этажға. Давай, давай, бір екінші этажда не бар сенің соншама? Екінші этаж жүрсейші, жүрсейші деп қоймадың ғой. Ештеңе жоқ негізі. Кім жоқ? Просто мен бұл не ғой? Ұйықтаймын осы жерде мен, болды. Нә, мынау не енді, мынау сен басың бас не бар мына жақта? Ештеңе жоқ, е. Е, бар ғой бірдеңе, көрсетші маған, е. Көрсетпеймін. Көрсет. Не, не көрсең келіп тұр. Ашсай Мә, мә, оны. мә, жүр. Мына жаққа кірсей, мына жаққа жүрші. Кән. Кір. Мынау мен, короче, Айбы, менің аяғым. Қазір мына жерге не жағы жіберейін. Е, жақсы әйтпесе. Е, мынау че за жер мынау? Мынау, короче, менің егізім бар ғой. Иә, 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 иә. Сол егізім, егізімнің үйі ғой. Ойбай, үйдің ішінде үй бар десе, в общем, иә. Не, не Иә, бұл? жоқ, Үйдің ішінде үй. Мына жақта не бар? Бұл жақта дейтін білмеймін қазір, қарайын, ішін көрейін да. Кән. Мынау не? Мынау не? А, мынау. Мынау білмеймін, өзім де түсінбеймін, мені сұрай бермеші. Е, өзім білемін де, Қатты блогерсің ба сен, не? сенің үйің ғой енді дейтін. Иә? Мен білмеймін, короче, шықшы үйден болды. Е, мен Басым мен ауырып шығарса енді мен қалай шығам? Ойбой, сен жарайды қазір бері былай тұр. Ойбай, сен дейтін- блогерлер осындай ғой, бір дым Ой, ойбай. қолдарынан түк келмейді. Е, бір саған менің үйімнен үй соқ дедім ма? Менің үйімнің қасынан жынды ма? Өзінің үйін соғып алған несі? Аузыңды болды, сөйлеме. Е, шығарсай мені, а, все, болса шығып жатырмын. Болды, шығар, а, все. Жүр. Базар жоқ сенің Қошын. үйің дейтін, кәдімгідей күшті екен базар, ұнап тұр маған дейтін бар ғой. Күшті екен, не. Маша қаяқта? Айтпақшы, Машадан қашып кетіп едім мен. Машадан? Маша бар ма не? Маша бар ма не? Кәдімгідей бұл жақта Маша тұра ма не бұл жақта? Болған ғой негізі. Маша А, пранк бәсе. жасап, пранк жасап ренжіп қалды ау деймін маған. Сосын сен кетіп қалдың, ол ренжіп. Ой, мә, қатырасың да. Қайтшы аузыңды, болды. Қайтшы бар, е. Қайтшы бар. Қайтшы бар, несі мен дейтін, нені көрінді, мына жақта не бар? Не көресің ол жақтан? Мына жақта мыналар, айбы, немене мынау енді? Мынау не? А, мынау үйімнің жартысы ғой. Бункер салатын кезде енді түсінбейсің ғой сен дейтін. Мен дейтін қиын ғой мына жартын. Ойбай, қашан аналар не сен иттерің мынау, немене өле аналар? Иә, иә, менің иттерім ғой. Өлтіріп тастайды Ойбай. оны сен, абайла. Өзің сияқты екен бірақ бар ғой, базы жоқ. Е, мен үйіме қалай шығамын мен дейтін? Сол проблема Жүр. болып тұр ғой. Жүр, жүр, жүр. Кән. Проблемаң таусылмайды екен блогерлер. Е, бұл бұл Гиф, мен мен ей, мен гифчик емес, мен блогер емес шығармын, мен майнкрафтер шығармын. Майнкрафтерсің ба? Онда А. болады онда. Е, кәні мен Гифчик шығарсай болмасаң менің үйімнен аяққа жынды ма, қаяққа кетіп баратсың? Өш, е, онда мә саған қазір блоктар берейін да. Шығып кетші өзің төбеге. Давай, өз өз Мә, өз- мә, мә. мен оның қайда екенін Өзім- білмеймін ғой даже А, дейтін. Әрең ағаш жинап едім бар ғой. Қаяқта Төбеге ол шығып вообще? кетсей, бүйтіп не, топассың ба не, бүйтіп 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 шығып кетсең болады ғой. Ей, топас, Э. бері кел. Топа. Бүйт, бүйт. Е, Жүр, сенің Ойба. ауылыңды көрсетші мына маған. жерлердің барлығы тесіліп тұр ғой, иә. Давай, давай, шығайын мен дейтін. Так, все, шығып болдым, аю қайда там дейтін. Е, мына жақта аю аспанда тұр ғой, не істеп тұр, жынды ма? Мынан, е, менің үйім қаяққа кетіп қалды вообще дейтін, ше. Түсінген жоқпын ғой. Вообще, достар, мен вообще ештеңе түсініп тұрған жоқпын. Мынау Майнкрафтта не болып жатқан, достар? Мен мына ауылдың астында вообще, достар, ойлаңдаршы, мына бункердің астында, яғни ауыл өмір сүреді, то есть ауыл деппін ғой, то есть яғни осы Маша Медведьтегі аю өмір сүреді, достар. Сендер ойлан, сендер солай ойладыңдар ма вообще? Мен вообще ойлап мың түсіме, короче, қалай айтсам болады сендерге, вообще мен ойлағанның өзінде мен мынандай болады деп вообще ойлаған жоқпын, достар. Кішкентай ғана кәдімгі бункер да, ана жақта біреу ұшып жүр. Короче, достар, короче, е, мынау мына жерде сындырып кеткен еще дейтін е ма, достар? Жазып кетіңдерші комментарий, егер сендер де осындай бункерлер тауып алатын болсаңдар, сразу маған комментарий жазыңдар, мен сол жерге барып видеоны түсіретін боламын, достар. Менің ойымша, достар, бүгінгі видео өте қызық болды деген ойдамын, өйткені, достар, өйткені сәлем, короче, достар, короче, қалай айтсам болады сендерге, мына жақта, короче, бүкіл дейтін, яғни осы бункердің ішінде осындай бір ауыл тапқан болатынмын, яғни ауыл деппін ғой, то есть дейтін осы аюдың үйін. Достар, менің ойымша, бүгінгі видео өте қызық болды. Лайк басып, ана тіркелуді ұмытпаңыздар. Бұйырса, 5000-ға азғантай қалды, достар, сразу барлығымыз тіркеліп, 5000-ға жеткізіп тастайық, иә. Ендеше, сау болыңыздар, сендермен болған бүгін мен, Шрейзи. Ал ендеше, достар, лайк басуды ұмытпаңыздар, иә.